Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге женттің жасалу жолын ұсынатын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Ертілген сармайымызды, секерімізді және печенье, кез келген печеньені таңдасаңыздар болады. Менде апорт печеньесі және талқанымызды аламыз. Салафанымызға печеньемізді салып, оқтаудың көмегімен езіп аламыз. Енді осының үстіне талқанымызды салып араластырамыз. Секерімізді саламыз. Және ертілген сармайымызды құйып араластырамыз. Әрі қарай қолымызбен араластырамыз біркелкі болғанша. Байқасаңыздар, бұл жерде майлылығы аздау болады жентімнің, себебі мен формаға салып жарты сағатқа холодильникке қойып қатыратын боламын. Шай қасықтың көмегімен тығыздап тұрып саласыздар. Формаға салсаңыздар да болады, әрине салмасаңыздар да болады. Жарты сағат тұратын болғандықтан мен майлылығын аздау қылуды жөн көрдім. Енді осыны жарты сағат холодильникке жібереміз. Қалған бөлігіне 50 грамм сармайды ертіп құйып, құрт тәріздес етіп, мінекей қолдың көмегімен осындай формаға келтіріп жасап аламыз. Мінекей жарты сағат өтті, біздің жентіміз дайын, өз формасын ұстап тұр. Қасына әсемдік үшін мен майсөкті пайдаландым. Әрине өз қалауыңыз бойынша әсемдеп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Бұл өнім қазақтың ұлттық өнімдерінің бірі болып саналады. Әсіресе Наурыз мейрамында қолдансаңыздар, немесе ауызашарға, қонақтық келгенде дастарханыңызға ұсынатын болсаңыздар, сіздің шайыңыздың сәнін келтіреді, әрі дастарханыңызға көрік беріп тұратыны сөз жоқ. Жасап көруге кеңес беремін. Егер сіздерге арнам ұнап пайдалы болып жатса, арнаға тіркеліп пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Замира. Келесі кездескенше сау болыңыздар.